әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Ағылшыннан киім киген, француздан погон ілген, жапондардан темекі алып, омскіні билеп жүрген. Кезінде осындай кекесін өрің болған, патшалық Ресейге қызмет қылған адмирал Колчакқа жұрт осылайшамыз қылдаған екен. Айтпағымыз адмирал емес, өз келбетіміз. Егер біздің азаматтардың бой басына зер салсаңыз, бір-бір Колчакты көруге болады. Біздің киім Қытай, қырғыз, түрік, Италия, француз елдерінен. Статистика халқымыздың жылына 2,2 миллиард ақш долларын киім импортына жұмсайтынын айтып отыр. Рас, аз ақша емес. Сондықтан да елбасы осы мәселеге өзі бел шешіп кірісіп, жеңіл өнеркәсіпке, оның ішінде отандық киім өндірісіне қолдау көрсетті, қолтығынан демеді. Осындай, ішкі сұранысты дамытуды, өндіріс ассортиментін ұлғайту арқылы экспорттық әлеуетті арттыруды басты жұмыс бағыт етіп алған кәсіпорындардың бірегейі Астана Ютария ЛТД жауапкершілік шектеулі серіктестігі. Шаһардағы өндірістің қайнаған ортасы индустриалды парк немесе Астананың жаңа экономикалық зонасы. Осы өркенді аймақтың бір мүйісінде Астана Ютария өндірістік инновациялық компаниясы орналасқан. Қазақстандық киім-кешек шығаратын бірегей кәсіпорынның тыныс-тіршілігімен бірге танысып қайтайық. Астана Ютария өндірістік инновациялық компаниясы жеңіл өнеркәсіптік өнім өндірісімен техникалық реттеу саласындағы стандарттарды жетілдірумен айналысатын Қазақстандағы алдыңғы қатарлы компания. Серіктестік бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының аясында 2014 жылы құрылған болатын. Кәсіпорынның жоспарлы қуаттылығы жылына 2 миллионға тарта бұйым шығарады. Бүгінде фабрика 400-ден астам адамды жұмыспен қамтып отыр. 2013 жылы үлкен жоба біздің бас директорымыз Шауенова Сәуле Бақытжанқызы өзінің үлкен бір ойы, арманы болды. Осы бос аймақтықта бір үлкен жеңіл өнеркәсіпті өндіріс көтеру. Сол мақсатпен үлкен жоба қорғап, бізге үлкен көмек жасалды. Кәсіпорын бұйымдардың 200-ден астам түрін шығарады. Олардың ішінде химия, мұнайгаз, метал, тамақ, дәрі-дәрмек, автомобиль өнеркәсібі, көлік және құрылыс, коммуналдық шаруашылық, қонақ үй кешені және өнеркәсіптің басқа да салаларының мамандарына арналған киімдер, ерлер мен әйелдер киімі, балаларға арналған тауарлар, төсек орын тұстары бар. Қазақстанда жасалған бұйымдарға өте көп талап та, назар да қойылып жатқан деген сияқты, сондықтан осы халық тұтынатын киімдерді, киім-кешекті шығарып жатырмыз. Осы біз 2005 жылы осы желтоқсан айында Астана қаласында Универмаг кезе деген үлкен магазин ашылған, дүкен деп айтуға болады. Сол жерде осы жалпы бүкіл Қазақстанда шығарылатын өнімдер сол жерде көруге болады, сол жерден сатып алуға болады. Жасампаз консорциумының мүшесі бола тұра Астана Ютария ЛТД компаниясы мемлекеттің тапсырысы аясында әскери және қос нысанды тауарларды тігеді. Халықаралық Экспо 2017 көрмесі ұйымдастырушыларының тапсырысы бойынша компания супервайзерлер, стендшылар, волонтерлер, байланыс және аккредитация орталығының Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының қауіпсіздік департаментінің қызметкерлері сияқты қызмет көрсету саласының барлық қызметкерлерін арнайы киіммен қамтамасыз еткен болатын. Жобалар менеджері Айгерім Рахымқызының сөзінше, Экспо көрмесі үшін шамамен 90 мың бұйым тігілген. Бұл біз үшін үлкен мәртебе. Себебі осы Экспоның жоғарғы деңгейіне өтуіне атсалысқан көптеген басқа да астаналық компаниялардың арнайы киімдерін біз тіккен болатынбыз. Мысалға айтатын болсақ, біздің Астана тазалық, Астра автобустық паркінің арнайы киімдері осы біздің тігін фабрикасында тігілді. Ютария компаниясының артықшылығы шикізат өндірушілермен тікелей қарым-қатынаста жұмыс істейді. Өндіріске кеп түскен мақтаны текстильді жіпке айналдырып, жіптен мата құрап, матадан өздеріне қажетті бұйым шығарады. Бұл Ютария компаниясының отандық жеңіл өндіркәсіп үздіктерінің бірі екендігінің айқын дәлелі болса керек. Мұндағы тіршілік тігіншілік. Өндіріс ошағында негізінен тігін, тоқыма, пішу секілді үш цех жұмыс істейді. Және сіз
сол бөлімдердің шаруасын көзіңізбен көргіңіз келсе, онда міндетті түрде көрсетілім бөлмесін қақ ортасынан қиып өтесіз. Бұл жерде біз халықтың тұтынатын тауарларының көрмесі бізде өндірілетін. Ол атап айтсақ, мақтадан өсірілген, Қазақстан жерінде өсірілген мақтадан талшықтар өндіріліп, ол талшықтардан мата тоқылып, сол маталардан жасалған бұйымдар. Айта кетейік, ерлерге арналған классикалық костюмдер мен әйелдерге арналған пиджактар, пальто мен плащтар астаналық кәсіпорында осы жылы шығарыла бастады. Жобаның қуаттылығы жылына 300-400 мың дана өнім. Толық қуаттылыққа шығудың нәтижесінде өндірістік жоба салықтық түсімдер мен мемлекетке төленетін басқа да міндетті төлемдердің көлемін 35-40% арттыруға қауқарлы. Сондай-ақ жоба аясында 2018-2019 жылдары Астана Ютария ЛТД жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өндіретін өнім Ресей мен Еуропа елдеріне экспортталады деп жоспарланып отыр. Компания осы уақытқа дейін арнайы киім өндіру сферасында айтарлықтай жетістіктерге жетті. Біз осы қарқынмен тоқтамай Ютари атты брендпен киім шығара бастадық. Біз алғашқы коллекциямыздың тұсауын Милан қаласындағы дүниежүзілік киім көрмесінде кестік. Бұл әлемдік аренада Қазақстанның абыройын асырып, беделін танытқан оқиға деп білеміз. Қазір әлемнің бірнеше еліне өз өнімімізді экспорттауды бастап кеттік. Киімдеріміздің көпшілігі қалың бұқараға лайықталып тігілген. Енді тоқыма өндірісі цехына бас сұғайық. Компанияның атын шығарған сәні келіскен киімдердің бәрі осы цехтің ішінде өндіріледі екен. Бұл бөлім осы жердің жұмысын көп жеңілдеткен заманауи техникалармен жабдықталған. Енді толығырақ өзінің маманы айтып берсін. Мы занимаемся производством... Біздің киімдер компьютерлік бағдарламалар арқылы жұмыс істейтін машиналармен тоқылады. Цех күртке, мойынорағыш, көрпе, орамал, төсек жабдықтарын ел қажетіне жаратып отыр. Мұнда 7 деңгейлі, 12 деңгейлі, яғни ірі тоқымал автоматтар, компьютерлік бағдарламалар арқылы даярланған сызба үлгілерді дайын өнім қылып шығарады. Біз арнайы тапсырыстар бойынша сондай-ақ өз дүкендеріміздің сөрелеріне қоятын киім өнімдерін даярлаймыз. Бұл өнімдер тоқымалы машиналарға бармастан бұрын компьютер бағдарламасында әзірленеді. Қазір жас дизайнерлердің өздері сыған эскиздері бойынша жаңа киімдер тоқылып жатыр. Учетом передовых технологий. Компания жыл сайын өнім көлемін ұлғайтып келеді. Сол себепті мұнда еңбек ететін адамдардың саны да өнім артып отырады. Кез келген жұмыс берушіге білікті әрі тиісті салада тәжірибесі бар мамандар қажет. Нарықта бәсекелестікке қабілетті болу үшін серіктестік жетекшілігі тігін фабрикасының базасында оқу орталығының жұмысын ұйымдастырыпты. Мұнда өнімді жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының шеңберінде Астананың жұмыссыз жүрген азаматтарының тігінші мамандығының қыр-сырын меңгеруіне жағдай жасалады. Арнайы курстың мерзімі аяқталған соң оның оқушыларына компанияда жұмыс істеу мүмкіндігі ұсынылады. Машиналардың тілін бес саусағындай білетін Бауыржан Кенжеғарин есімді маман осында еңбек еткеніне бір жылға жуық болғанын, машинада жұмыс істеуді алғаш цех басшысынан үйренгенін айтады. Тапсырыс бойынша мақұлданған үлгіні пішу жұмыстары лазерлік техникалардың күшімен атқарылады. Жалпы пішіндеу үшін машина матаның миллиметріне дейін асқан дәлдікпен кеседі екен. Қазіргі таңда жалпы ғылым мен білім дамыған заманы, қазіргі техникалардың өздері дәлме-дәл осындай автоматтандырылған пішу құрылғысы. Бұл осы құрылғы арқылы біздер жаңағы бірнеше слой матаны дәлме-дәл дәлдікпен кесуді атқара аламыз. Бұл машина жалпы лазерлік құрылғы арқылы жұмыс жасайды. Бұл жерде біздер 10 слойдан 100 слойға дейін матаны кесе аламыз. Ол біздерде жаңағы матаны шығын аз қылады, және де уақытын тиімді пайдалануға жол жасайды жаңағы. Фабрика екі бағытта жұмыс істейді. Бірінші бағыты арнайы киімдер болса, екінші бағыты халықтық тұтыну тауарлары. Бүгінде фабрика жұмысшылары еліміздегі қорғаныс министрлігінің тапсырысы бойынша әскери киімдер әзірлеп жатыр. Бұл номері бірінші тігін цехі. Қазіргі таңда бұл цехта 110 адам қызмет жасаймыз. Әртүрлі заказдар, тапсырыстар қабылдаймыз. Кешегі 90 айының соңында Минобарон заказын бітіріп, енді арнайы жұмыс костюмін қабылдаған еді. Біздің жұмысымыз таңертең 8-9-дан басталып, осы жерге тігін пішу цехынан жұмыс кіреді мына столға. Ол осы столдан
операционный бірінші, екінші деп осай қалтасы, жиені, жағасы осай айналып, осы цехті айналып, мына столдан шығады. Күндігіне 350 дана шығарамыз. Арғарай шалбар поток. Мынау біздің жаңағы біз жүрген поток, ол костюм поток болған. Иә, үстіңгі. Ал мынау астыңғы жағы. Бұл жақта да тура осылай мына столдан кіреді, айналып мына столдан 350 бір күнде дана шығады. Кәсіпорын қызметкерлер үшін арнайы жатақхана бар. Сондай-ақ қызметкерлерді жұмысқа және үйлеріне қызметтік автокөліктер тасымалдайды. Осындай қолайлы жағдайда жұмыс атқаратын қызметкерлердің орташа жалақысы 150 мың теңге. Шойбасова Алма Астана Ютария кәсіпорны ашылғаннан бастап осы жерден нәпақасын тауып жүр. Тігінші оператор келіншек өз кәсібіңді сүйу, жұмысқа деген құлшынысыңды одан сайын оятады дейді. Мен өзімнің мамандығым бойынша келдім. Ютария фабрикасы бар екенін естіп, Қостанай облысынан келдім. Өзім істеп жатқан жұмысым ұнайды өзіме фабрика. Жұмысымыз жақсы. Мен қазір жұмысшы киімін тігіп жатырмыз. Бұрын нелерді тігетінбіз, жақсы киімдер барлығын. Оның үстіне қосылып, қазір көбейіп келатыр жұмысымыз. Машинамыз жақсы, өзіміздің тігіп отырған сапасы да, тігуге барлығы өзіме ұнайды. Бұл жерде мамандардың бәрі әйгілі ЗОЖ брендінің машинасымен жұмыс істейді. Және біз ойлағандай ол кісілер әрбір матаның өздері пішіп, өздері құрастырып уақыт кетірмейді, яғни жеті рет өлшеп бас қатырып жатпайды. Ол үшін барлығын осы машина өз істеп береді. Шеберлердің айтуынша бұл жұмыс еңбек өнімділігін 40%-ға арттырып отыр екен. Елордалық кәсіпорында қызмет атқарушылардың көбісі жастар. Кәсіптік мамандарға сұраныс жоғары екеніне осы жерде тағы бір көз жеткіздік. Бұл жерде әр киімнің белгісін бедерлеп тігетін техникалар да бар. Мысалы, мектеп формасына таңбаланатын сол білім ошақтарының эмблемалары да осы арнаулы техникалармен дайындалады. Сәлеметсіз, сіз немен айналысып отырсыз? Біз қазір Наурыз мейрамдарына арналған кестелеп тігуді дайындап жатырмыз. Бізге негізі суреттер беріледі, сол сурет бойынша жұмыс атқарып. Бұл программада әр жіптің, әр иненің қалай тігілетінін көрсетіледі. Программа дайын болған кезде біз автоматтандырылған машинкаға жүктеу арқылы оны тігеміз. Жүріңіз, мен сізге көрсетейін. Қазір біздің машинкада 8 мартқа арналған вышивка дайын тұр. Одан бөлек бізде тағы да 8 наурызға, әйелдердің мерекесіне, анаңызға, сүйікті жарыңызға арналған вышивкалар бар. Қазір мен сізге солардың біреуін көрсетейін. Заманауи техника қолына жіп пен инені енді ғана ұстаған жандарды ғана емес, тігіншіліктің қыр-сырын жетік меңгерген шеберлердің де алдымен іске кірісуге емес, істі білуіне шақырады. Бір қатар оқу-жаттығуларда бір кісідей меңгеріп алған қызметкерлер қазіргі таңда заманауи техникалық құралдарды толықтай игерген. Біздің негізгі мақсатымыз, бірінші біз осы экспериментальный цехта образец үлгілерді тігеміз. Бірінші біз соларды тігіп, конструктормен бірлесіп отырып, соны тігіп болғаннан кейін оны осы дұрыс-дұрыс еместігін бекітеді. Соны бекіткеннен кейін ғана барып, ол цехқа, үлкен цехқа жіберіліп, әрі қарай сондай жұмыстарды әрі қарай тігеміз. Жеке тапсырыспен киім тіктіргісі келгендер үшін арнайы жұмыс істейтін эксперименталды цехтің ерекшелігі бұл жерде нағыз өзінің ісінің шеберлері тысқаққа мамандар жұмыс істейді. Себебі Қазақстанның түкпір-түкпіріне тіпті әлем елдеріне шығарылып жатқан қазақстандық өнімнің ең алғашқы үлгісі дәл осы цехтің ішінде дайындалады. Қорғаныс саласына әскери киім, тұтынушыға отандық бұйым әзірлейтін тігін фабрикасының тынысы кеңейіп, тірлігі жанданатынына шүбә келтірмейміз. Бүгінгі таңда бұл мекемеде 500-ге тарта адам жұмыс істейтінін айттық. Бұл көрсеткішті болашақта 1000 адамға жеткізсек деген мақсатты жоспарлары бар екен. Бүгінгі айтпағымыз осы болды.